Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдодармашы Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Женістің 75 жылдығы мен Наурыз мейрамы тойланбайды. Ірілі ұсақты қоғамдық шаралар кейін кешегерлет. Коронавирустың таралуына жол бермес үшін Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар тапсырма берді. Бүгін дүйім жұртты дүрліктірген Қызылағаш апатына 10 жыл. Облыс әкімінің қатысуымен ақсулықтар оқиға құрбандарын еске алды. Ондай жағдай болмасын. Ешқашан басымызға бұндай қиын қайғы келмесін. Шілдеде шамалған бекетіндегі жаяу жүргіншілерге арналған аспалы өткел пайдалануға беріледі. Ал пойыз жолы үстінен өтетін көпір құрылса, қашан басталады? Жалпы құрылыс жүргізу уақытысы 1,5 жылға жоспарланып отыр. Қасым Жомарт Тоқаев коронавирустың таралуына жол бермеу үшін Наурыз мейрамын арналған шаралармен женістің 75 жылдығын тойлауға арналған әскери парадтарды өткізбеу жөнінде тапсырма берді. Сонымен қатар бұған дейін жоспарланған халықаралық форумдарда кейін кешегерлет. Себебі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты пандемия деп жариялады. Халықаралық сарапшылар COVID-19-ды жұқтыру фактілері, өлім жағдайлары және зардап шеккен елдер саны бұдан да артады деп болжап отыр. Аурудың алдын алудың амалы бар ма? Мемлекет шеңбері ұлғайып бара жатқан вирустан сақтануға қарсы бірқатар сақтық шараларын жариялады. Бүгін президент коронавирус пандемиясына қарсы күрес мәселесі жөнінде бірқатар мемлекеттік орган басшыларымен шұғыл кеңес өткізді. Сақтық шаралардың мықтап қолға алынуын тапсырды. Бірқатар мерекелік шараларға шектеу қойды, дегенмен шағын және орта бизнес жұмысын жалғастыра береді. Мемлекет басшысы шектеу шаралары олардың жұмысына кедергі келтірмеуі тиіс деп жазды өзінің Twitter парақшасында. Денсаулық сақтау, білім беру объектілерінде және қоғамдық көпшілік орындарда халықты қамтамасыз ету орталықтары, коммуналдық шаруашылық, тамақ өнеркәсібі, сауда базарларда, қоғамдық тамақтану, вокзалдар, әуежайлар, қонақ үйлер күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді орнату. Қарттар мен мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған медициналық әлеуметтік объектілерге, әлеуметтік оңалту орталықтарына, мүгедек балаларға арналған оқу орындарына баруға тыйым салу және оларды күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді енгізу. Балабақшаларға бөбектер бара берет, ал мектеп оқушылары 16 наурыз бен 5 сәуір аралығында демалысқа шығады. Оларға каникул кезінде өңірден тыс жерге шығуға болмайды. Колледж және жоғарғы оқу орындарының студенттері де келесі аптадан бастап қашықтықтан оқытылады. Бұл олардың сабағы тоқтап, шәкіртақы берілмейді деген сөз емес. И мы не говорим о том, что в вузах вообще останавливается учебный процесс. Бұл студенттерге сабақ болмайды деген сөз емес. Олар сабақты қашықтықтан жалғастырады. Ал шәкіртақы қыстық сессиядан кейін бекітіліп қойған, сол бойынша төлене береді. Алдын ала жоспарланып қойған спорттық шаралар өткізіледі, бірақ оларды тамашалау үшін жанкүйерлер кіргізілмейді. Әзірге ойын-сауық орындарында 500 мың адамның шоғырлануына тыйым салынады. Тіпті еліміздегі барлық кинотеатрлар мен театрлар уақытша жұмыс істемейді. Ал Наурыз мейрамында туыс-туғанның бір-бірін құттықтауына шектеу жоқ. Бұрыннан да қазақ бір-біріне көршілеріне барып, ауылдарына барып амандасып сөйтіп жүрген ғой. Сондықтан сен осы Наурызға байланысты үлкен тойлардың бәрін қазір көп адам жиналатын жерін бәріне тыйым салынады. Бірақ азаматтардың бір-біріне барып көрісуіне, бір-біріне барып құттықтауына ондайға оны ешкім қадағалап таралым алмайды да. Оған енді ешқандай басқа жақтан шектеу қойылмайды да. Сондықтан енді бұл маңызды мәселе. Әрбір азамат өзін ғана ойламау керек. Әрбір азамат өзінің айналасындағы жанұясын ойлау керек. Айналасындағы ағайындарын ойлау керек. Сондықтан егер ағайындар бір-біріне барып отыратын болса, бірін құттықтап жатса, ода тұрған ештеңе жоқ қой деп ойлаймыз. Вирусты шетелден келетін туристер мен отандастарымыз жұқтырып келуі мүмкін деген үлкен қауіп бар. Сондықтан бірқатар сыртқы рейстер қысқартылып отыр. Жоспарланған демалыс пен іссапарыңыздан бас тартсаңыз, төлем толық қайтарылады. Ал карантиннен қашсаңыз... Карантиннен қашып жүрген азаматтарға айтып, тағы да айтқым келеді. Административтік жауапкершілік бар. Егер осы науқас ауырып қалса, басқа науқас азаматтарға ауруды таратса, қылмыстық жауапкершілікте біздің заңдарда бар.
Қазіргіні коронавирус әлемнің 120 мемлекетіне тараған. Сондықтан елімізде инфекциялық ауруханаларда төсек орын саны екі есеге көбейтіліп, 14 мыңға жуық қосымша карантиндік төсек дайын тұр. Жаман айтпай, жақсы жоқ. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Қауіптің алдын алу шаралары Алматы облысында да қолға алынды. Аймақтағы 775 білім ордасы келесі аптадан бастап оқу жүйесін уақытша тоқтатады. Яғни өңірдегі 400 оқушы 5 сәуірге дейін сабаққа бармайды. Аймақ оқушылары коронавирус қауіпіне байланысты мерзімінен бұрын демалысқа шығады. Бұған дейін бұл білім ошақтарында мерекелік іс-шаралар мен жиындар қысқартылған болатын. Ал демалыс кезінде балалар өңірден тыс жерлерге экскурсия жасауға тыйым салынады. Қоғамдық көліктерде де жүру, дезинфекциялау сынды жұмыстармен қамтамасыз етіледі. Мұндай шектеулер тек орта білім беру мекемелерінде ғана жүргізілмейді. Өңірдегі техникалық және кәсіптік білім беру орталықтары мен жоғарғы оқу орындарда қашықтан оқыту түріне көшеді. Яғни студенттердің сабағы онлайн түрде жүргізіледі. Бұл жүйеге Талдықорған қаласындағы жетісу мемлекеттік университеті дайын. Өйткені оқу ордасында 2011 жылдан бері білімгерлерді қашықтан оқыту факультеті жұмыс істеп келеді. Күндізгі оқу бөлімінің білім алушылары онлайн режимде қажетті оқу әдістемелік тапсырмалар бойынша, видео дәрістер бойынша, электрондық оқулықтар бойынша білімдерін алып, тапсырмаларын онлайн режимде оқытушыларға жібереді. Емтихан сессиясы да онлайн режимде өтіледі. Біздің университеттің бағдарламаушылар арнайы бағдарлама жазып, студенттерге мүмкіндік үйінде отырып, тест тапсырмаларына жауап беріп, тапсыруға мүмкіндік береді. Енді мына оқу үрдісіне айтарлықтай ешқандай қиындық тумайды, өйткені оқушылар бүгінгі күні осы апталары жиынтық бағалауды, 90-дық жиынтық бағалауды, бөлім бойынша жиынтық бағалауды бәрі өткізді. Нұсқау бойынша негізі соңғы аптаға ондай жиынтық бағалаулар қойылмайды. Яғни бүгінгі күнде олар уже бүгін бар, ертең бар, олар уже аяқтап болды. Өңірде азық-түлік қоры жеткілікті. Жалпы әлеуметтік маңызы бар астық қорын сату кезінде еш іркілістер байқалмайды. Өнімдер қажетті көлемде және алаңдауға еш негіз жоқ дейді мамандар. Айтуларынша бүгінде қоймада 2,5 мың тоннаға жуық астық бар. Оның ішінде ұн, қант, түрлі нан өнімдері мен көкөніс, сұйық май сынды азық-түлік қоры жеткілікті. Жалпы облыс орталығында 5 әлеуметтік дүкен бар. Ондағы тауарларды тұрақтандыру қорының өнімдері берілген баға бойынша, яғни қол жетінді бағамен сатылады. 2015 жылдан бастап Алматы облысының тұрақтандыру қорына 10.991 тонна әлеуметтік маңызы бар азық-түлік сатып алынған болатын. Қазіргі таңда оның 8,5 мың тоннадан астамы сатылды. Біздің тұрақтандыру қорында 2457 тонна өнім бар. Нан бағасын айтатын болсақ, 2009 жылдың қараша айынан бастап біз облыстың 52 наубайханасы мен агенттік келісім жасадық. Яғни ол наубайханаларға төмен бағада ұн жеткізілді. Қазіргі таңда наубайханаларға 4000 тоннаға тарта ұн жеткізілді. Килограммы 90 теңгеден өткізілді. Бұл өз кезегінде наубайханалардың әлеуметтік нанды 85 теңгеден өткізуге, сатуға мүмкіндік береді. Ешкімде еш нәрсе де ұмытылмайды. Бүгін дүйім жұртты дүрліктірген қызыл ағаш апатына 10 жыл толды. Тосын апат 2010 жылдың наурыздың 11-нен 12-сіне қараған түні түнгі 12:37 шамасында болған. Су қоймасы жарылып, лақылдаған тасқын бір ауылды жермен жексен етіп, екі ауылға залалын тигізіп, 45 адамның өмірін қиған болатын. Бүгін ақсулықтар қайғылы оқиға құрбандарын еске алды. Шараға Алматы облысының әкімі Амандық Баталов арнайы барып қайтты. Қызылағашта өмірде өзенде арнасына түскелі 10 жыл. Әйтсе де сол бір апат ешқашан ұмытылмақ емес. Бір түнде бұйығы жатқан бір ауылды тып-типыл еткен апат адамзат салғырттығының салдары. Ащы сабақ болып ел жұрттың санасында қала бермек. Дүлей
тасқын еді ол, ел тарихында болмаған. Таубасынан құлаған 42 миллион тонна су. Мұз сені тас қиыршығы аралас. Қызылағашты жермен жексен етті. Үш ауылды талқандады. 3000-ға жуық адам зардап шекті. 45 адам қаза болды. 14 бала. 10 жыл өтсе де қазалары қабырға қайыстырады. Күйзеле, еске алды көп. Жерлестер, Ақсу ауданының тұрғындары, Қызылағаш ауылының тұрғындары. Бүгін міне басымыздан өткен апатқа 10 жыл болды. Халықта сөз бар ғой, өмір өзен, уақыт тез өтті. Сол кез, сол күн көз алдымызда. Қаншама адамдар қаза болды. Оның ішінде кішкентай нәрестелер. Соған қатты жүрегіміз ауырды бәріміздің. Ондай жағдай болмасын. О дүниеге кеткендер иманды болсын, жатқан жері жайлы болсын. Ешқашан басымызға бұндай қиын қайғы келмесін, еліміз аман есен болсын, аспанымыз ашық болсын. Гүл қоюға шағын ғана топ жиналды. Талап солай, үйді үйінде еске алысты жұрт. Ал ескерткішке келгендер тек адамдар емес. Сын сағатта Қызылағашты қалпына келтіруге жанын салғандар, елге жұртқа бас көз болғандар. Әкім бірқатар азаматтардың, бірқатар компаниялардың аттарын құрметпен атады. Апат салдарын жойысқан, бүгінде өмірден өткен бұрынғы аудан әкімі Әскербек Дүйсенбаевты, денсаулық басқармасының бастығы Маралбек Мейірбековті де еске алды. Алдыңғысы жұмыс деп жүріп жанып кетті. Соңғысының да апаттан соң Қызылағашта ауру сырқау жұқпалы індет болдырмағаны мойындалды. Сол кезде 98 бала дүниеге келді. Барлығы да сол анасының құшағында қалды. Ешқандай бір жұқпалы аурулар шыққан жоқ. Сары ауру, туберкулез, тағы да басқа аурулардың бірде біреуі бой көрсеткен жоқ. Осының барлығы осы елдің, жердің береке бірлігінің арқасында болған шаруа деп түсінемін. Орнында бар оңалар. Қызылағаш елдіктің береке бірліктің арқасында қалпына келтірілді. 70-ге тарта компания 500-ден аса баспана тұрғызды. Үш айда 14 көше бой көтерді. Әлеуметтік нысандар салынды. Инфрақұрылым толық жүргізілді. Ақтоған, Егінсу елді мекендері жанданды. Елбасының саясаты Қазақстан халқы қолдауының жемісі. Жетісулық басшы азаматтар да барын салды. Бірі және бірегейі Амандық Баталып. Апаттың алғашқы күнінен бүгінге дейін Қызылағаштың дамуына тер төгіп келеді. Алғысын айтты халық. Көрсеткенде сұм толқынның күшінде селге кетіп, жиған малың ісіңде. Қызылағаш қалған еді абдырап, қара түнек тұңғиықтың ішінде. Тентіреді, жабырқады сабылды, еске аламын сол бір өткен шағымды. Ауылдастар қиналғанда тосыннан қолын берер жақсы жандар табылды. Шабыт келер оңашада түздерде, үңілемін өткен күнгі іздерге. Қызылағаш ауылдастар атынан маң-маң алғыс жақсыларым сіздерге. Қызылаға шыл санап құтайып келеді. Халқы 3000-нан асты. 186 шаруа қожалығы бар. Ауыл аттас МТС та құрылған. 45 дана техникасы бар. Шаруалардың асыға тосқаны су қоймас еді. Ол да қайта салынды. Қазір су жинап жатыр. Етекте 7000 гектар жер айналымға қосылмақ. Амандық Баталып та қызылағаштықтарда риза. Бұл көктемнен биылғы жылдан күтерлері көп. Тиісінше ауыл мешітіне барып құрбандық шалды. Өліге иман, тіріге береке тіледі. Гүлжан Ақмақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Дәл осы сапарының алдында облыс әкімі өңір тұрғындарын қабылдады. Нұр Отан партиясында қоғамдық қабылдау өткізіп, 10-ға жуық азаматтың талап тілегін тыңдады. Әлеуметтік мәселелерді талқылап, жауаптыларға нұсқау тапсырма берді. Тоғыз жолдың торабындағы леліктерді әлеуметтік мәселе қатты алаңдатады. Ауданнан арнайы келген екі азаматша 10000-нан аса тұрғыны бар саяжайдың бірнеше мәселесін алып келді. Жетіген ауылының іргесіндегі елді мекендегі басты қажеттілік жол қаламен арадағы автобус қатынасы мен ауыз су болып отыр. Қазіргі күні қысы жазы ауылда 300-ден аса оқушы тасымалданып оқиды. Жағдайға байланысты мектеп, балабақша, емхана салып берсе дейді ауыл тұрғындары. 300-ге жуығы оқушылар мектеп жасындағы оқушылар. Мектепке дейінгі оқушылар тағы да бар.
енді барлық мәселе әрине көбінеке ауыл статусына кеп тіреледі. Бізде жол жоқ, мектеп жоқ. Барлығы біздің балаларымыздың болашағы. Тек қана қиналып жатқан кішкентай бүлдіршіндер мен үйдегі қарияларымыз. Лиліктердің өтінішін Амандық Баталов мұқият тыңдады. Облыс әкімі бірінші орынбасары мен аудан әкіміне жедел тапсырма берді. Саяжайға барып, жағдаймен танысып, қордаланған әр мәселе бойынша ұсыныс алып келулерін айтты. Мектеп, жол, барлығы ретімен жасалынады деп халықты қуантты. Все вопросы потихоньку решаются. Надо внести предложение, и все. Все хорошо. Акиму района Ильинского, мнахат отдельно возьмите вот это обращение. Вот чтоб по всем вот этим вопросам изучили и внести предложение. Алмына екі жеткіншек баспана мұқтаждығымен әкімге кірді. Жастайынан жетім өскен екеуде өз үйінің қадырын бір кісідей біледі. 10 жылға жоқ кезекте тұрған балалар үйінде тәрбиеленсе де әлі күнге пәтер ала алмай келеді. Жұмыс жағда мәз емес. Қолдарына дипломдарын кеше алса да тұрақты қызмет таба алмаған. Жетімін жылатпаған елдің қамқорлығын облыс әкімі танытты. Алдына келген ұл қызға Амандық Абасұлы ағалық ақылын айтты, қажеттіліктеріне қолдау болатынын жеткізді. Ветеринар, примите на работу, устройте на работу, я лично поручил это, хорошее хозяйство, обеспечьте его жильем, қарлығаштан шешпернде. Қабылдауға жеке мәселелермен де азаматтар келді. Бірі Үрбіш Қапсаламова. Жалғызұлының жағдайына алаңдаулы. 2017 жылы ұлының мұрнына үшінші ота жасалыпты. Алайда оңалып шығам деген үміті ақталмай, бірнеше ауруды қоса алып шығады. Ордабұзар шағында ұлы бүгінде жұмысқа жарамсыз отыр. Ол аққалаттылардың қателігінен зардап шеккен бір ғана азамат емес. Мен маған жасаған операциясы дұрыс емес. Оны кіта бойынша қарасаңыз бәрлігі белгілі болады. Менің балашағам бар. Қателікті көтермейтін, кемшілікті кешірмейтін жауапты сала медицина. Салғырттық үшін өңірдегі бас дәрігер әбден сөз естіді. Облыс әкімі денсаулық сақтау басқармасы басшысына қатаң ескерту жасады. Жоғарыдағы екі жағдайға байланысты қателік жіберген дәрігерді жұмыстан шығаруды тапсырды. Өзгелерге сабақ болсын, адам өмірі бағасын білсін дегені. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ертелік еш көлік кептелісінен көз ашпайтын Шамалған бекетіндегі пойыз жол үстінен көп замай көпір салынады. Бүгінде дәл осы жерде жаяу жүргіншілерге арналған аспалы өткелдің құрылысы қызу жүріп жатыр. Шілде айында пайдалануға берілмек. Ал күн сайын темір жолға телміретін 40 мыңдай көлік жүргізушісінің арманын айналған үлкен көпір құрылысы қашан басталып, қашан аяқталады. Мән-жайды тілшіміз біліп қайтты. Шамалған бекетіндегі мына пойыз жолы өткелі ұзақ жылдан бері жүргіншілерге қиындық тудырып келді. Ағылған адам жүйткіген вагон. Аратура әр түрлі апат болып зардап шеккендер де болды. Енді міне облыс әкімінің тапсырмасымен жаяу жүргіншілерге арналған өткел құрылысы қолға алынды. Аспалы көпір салуға 353 миллион теңге қаржы қарастырылып, жұмыс қызу жүріп жатыр. Жұмыс кестесін сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі уақытта халықтың қолайлығы үшін лифт қарастырылған, лифт нысаны қарастырылған, сосын жаңағы төбесін жаңағы жабық, шеті қоршалған, халықтың жаңағы өту адамдарына қолайлық қарастырылған. Станция Шамалған ауылының жартысы, яғни темір жолдың арғы бетінде 700-дей оқушы, жалпы 2,5 мыңдай халық осы пойыз өтетін қауіпті жолмен күнделікті қатынауға мәжбүр. Өйткені жолдың арғы бетінде мектеп жоқ. Ал мына менің артымда салынып жатқан көпір құрылысы аяқталса, дәл осындай оқушылар мен жаяу жүргіншілердің мәселесі оңтайлы шешілмек. Көптен күткен көпір құрылысының басталғанына жергілікті тұрғындар дән риза. Нысан пайдалануға берілсе, жолдан қауіп жоқ. Бала шағаға алаңдамайтын боламыз деседі. Біз осы күнделікті осы жолдан жүреміз. Сонда тезірек бітіріп берсе жақсы болар еді. Мына жерден балдар өтеді. Көпір салған тыныш болады, жақсы қауіпсіз болады адамдарға. Мына көлік жүрісіне де үркпейді. Көпір бітсе үлкен кісілер үшін лифт бар дейді. Халыққа жақсы болады қауіпсіз темір жолдан өту. Нысанға жауапты ДСУ-13 құрылыс компаниясының жұмыс қарқыны жаман емес. Мерзімі бір жылға жоспарланған объектіні 7 айға жеткізбей аяқтаймыз деп отыр. Құрылыс материалдарынан ешқандай тапшылық көріп отырғанымыз жоқ. Уақытында материалдармен толық қамтамасыз етіп отыр. Біз ноябрь айында бастағанбыз.
негізі ноябрь айында бітіруіміз керек болатын. Материалдар уақытында келіп жұмыс дұрыс ұйымдастырылғанның арқасында біз ертерек июньнің ортасына таман өткіземіз бе деген жоспардамыз. Алматы Астана бағытындағы бұл күре жолда күніне 40 мыңдай темір тұлпар ағылады. Әсіресе ертелегеш иін трескен кептеліс жүргіншілерді жіпсіз байлайтыны бар. Көпір ауадай қажет ақ, жүргіншілердің де тілегі сол. Өткел салынса ел тілегі орындалар еді дейді. Соны барлығы осы күтіп жүрміз ана. Мостың салынуын. Кептеліс таңертеңнен кешкеден кептеліс. Көпір салса халыққа жақсы болар еді осы жердің жаңа салғаны. Бәріміз де көпір салғанын тілеп жүрміз. Риза боламыз, халықтың бәрі риза болады. Кептеліс болмаса бәрі мектепке барады, жұмысқа барады, таңертең кеште қайтады. Сол уақыттан ұтылмай баратын жеріне дөп түсіп тезірек барар еді менің ойымша. Өткен жолы орын алған пойыз бен автобус қақтығысынан кейін өңір басшысы бастама көтерді. Қазапты жол қолдады, Ақордадан пәрмен түсті. Енді республикалық деңгейде назарға іліккен бұл түйткілде ұзаққа бармай оңтайлы шешім таппақ. Бүгінде 80 миллион теңге қаржы қарастырылып, ені 25, ұзындығы 340 метр болатын алып көпірдің жобасы аяқталды. Кеңгеңір 4 жолақпен. Енді салынатын көлік көпірі бұрынғы пойыз өткелінен шығысқа қарай шамамен 400 метр жерге, яғни дәл осы мен тұрған жерге орналасады. Аталмыш нысан станция Шамалған ауылы мен көрші Іле ауданына қарасты Екпінді ауылының арасын қиып өтпек. Мұнда көпір құрылысымен қоса Астана-Алматы бағытындағы күре жолдың 6 шақырым бөлігі бірінші категориялы болып тыңнан салынбақ. Көпірдің екі басын жалғайтын Алматы бағытында 3, Астана бағытында 3 шақырымдық сапалы жол салынады. Сөйтіп қосушы ескі жолға қосылмақ. Ауылдан алшақ, алыс жолға шығатындар елді мекендерді араламай сыртпен ызғытып өтеді. Ал көпір құрылысының басталу мерзімі? Құрылыс бүгінгі күнге қазір осы май айына, маусым айында басталады деп жоспарланып отыр. Жалпы құрылыс жүргізу уақытысы 1,5 жылға жоспарланып отыр. Бір айта кетерлігі, жобадағы көпір салынып іске қосылса, ауылдан Алматыға қатынайтындар үшін негізгі жол 1 шақырымға жуық қысқарады. Ал қазіргі қолданыстағы өткел жабылмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорған қаласына қарасты Еңбек ауылында қазақ күресі қарқынды дамып келеді. Мұнда 50-ге жуық жасөспірім ұлттық спортты серік еткен. Қазір олар алдағы демалыс күндері облыс орталығында өтетін өңірлік жарысқа дайындалып жатыр. Екі жарым жыл бұрын Еңбек ауылында Талдықорған қалалық балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің қазақ күресі бойынша бөлімі ашылған. Осы уақыт ішінде жергілікті оқушылар түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, жүлделі орындардан көрініп келеді. Оларды ұлттық спортқа баулып, шеберлігін шыңдап жүрген бапкер Мақсат Қабдуллаев. Ол шәкірттері арасынан болашақта әлем чемпиондары мен Қазақстан барысы шығарына кәміл сенеді. Мына балаларымның дайындығы маған өте ұнайды. Өзім болашақта бұлардың ішінен әлем чемпионы шығама деп ойлаймын. Өйткені 26 килограммда, бұлар бірінен бірі асып кетті, 26 килограммдықта жақсы көрсететін балалар бар. 29 килограммдықта, 35 килограммдықта жаңағы, 55 килограммда жақсы көрсететін балалар. Бүгін міне таңертең жаңағы неге барып қайттық жастарға? Жолдастық кездесуге. Балалар жақсы көрсетіп қайтты. Қазақ күресін жақсы меңгеріп, кілемде төселіп қалған балуандардың бірі Әділжан Жұмабай. Оған мамандар үлкен үміт артып отыр. Жаттығуда бапкерінің айтқанын екетпей орындап, көптеп тәжірибе жинауға тырысады. Арманы да асқақ. Қазақ күресінен дзюдодан жарыстарға барып жүрмін. Осы уақытқа дейін 7 медаль жинадым. 35 келі салмағында. Менің сүйікті әдісім алдыдан шалу. Оны жетілдіріп жатырмын. Бұл залда балалар ұлттық өнерімізбен қатар дзюдо және белбеу күресінде жақсы меңгерген. Ақжолта Еркінбекұлы үшін биылғы жыл сәтті басталды. Ол бірнеше жарыста топ жарып, бапкерінің сенімін ақтады. Ендігі мақсат облыстық жарыста жүлдегер болып, ел біріншілігіне жолдама алу. Мен жуырда дзюдодан
бірінші орын алдым. Облыстық жарыстан. Енді қазақ күресінен бірінші орын алуға тырысамын. Қазір балалар Наурыздың 14-ті күні Талдықорғанда жалауын желбіретін қала ашық турниріне қатысуды жоспарлап отыр. Ол жарысқа Жетісу өңірінің бірнеше аудандарынан жас балуандар келеді деп күтілуде. Еңбек ауылының спортшылары өз салмақ дәрежесінде үздік үштікке кіруді көздейді. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.